Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Жансая. Бүгін біз осындай өте керемет гүлді хворстар жасайтын боламыз. Менің арнамда түрлі рецепттер бар. Жіберіп алмас үшін подписаться кнопкасымен қоңырауды басып қойыңыздар. Хворс өте дәмді, керемет болып шығады. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Ол үшін ең алдымен біз ыдысымызға 3 жұмыртқамызды жарып аламыз. Кейін осы жұмыртқамызға бір ас қасық қантымызды салып, жақсылап тұрып араластырып аламыз. Әбден қантымен жұмыртқа жақсылап араласқанша араластырып аламыз. Кейін осы араласқан массамызға қасықтың ұшымен, яғни шай қасықтың ұшымен кішкене ғана соданы алып, оған уксус қосып кішкене араластырып аламыз. Содамызды жаңағы қанты бар жұмыртқалы массамызға қосып, жақсылап тұрып араластырамыз. Яғни онда көпіршіктер пайда бола бастағанша жақсылап араластырамыз. Осындай көпіршіктер пайда бола бастағаннан кейін алдын ала електен өткізілген 1 немесе 1,5 стақан ұнымызды қосып, жақсылап тұрып қамыр илейтін боламыз. Видеодағыдай жабыспайтын кәдімгі қамыр шығуы қажет болады. Осы қамырымызды біз 2-ге бөліп, жақсылап тұрып жаятын боламыз. Жұқа етіп жаю керек міндетті түрде. Өте жұқа қылып жайып алғаннан кейін, видеодағыдай етіп жайып алғаннан кейін, біз оны видеодағыдай жіңішкелікте кесектерге кесіп аламыз. Кейін оны кесіп алғаннан кейін, міндетті түрде шанышқы, яғни вилканы алып, видеодағыдай етіп орап аламыз. Да осыны біз пісіретін боламыз. Қатты қызып тұрған сұйық майға, яғни қатты қызып тұрған майға біз орташа отта видеодағыдай етіп айналдыра отырып, екінші вилканы көмекке шақыра отырып, осындай қылып роза, яғни гүл жасап аламыз. Сосын осылай пісіретін боламыз. Бір жағы қызарғаннан кейін, екінші жағына аударып, екінші жағы да қызарғанша жақсылап тұрып пісіріп аламыз. Дәл осындай қалыппен біз барлық хворстарымызды жақсылап тұрып пісіріп алатын боламыз. Міне біздің хворстарымыз дайын болды. Өте керемет, қытырлақ, өте дәмді. Міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздерге ас болсын. Менің видеома лайк басып, тіркелуді ұмытып кетпеңіздер.